Шығыс Қазақстан облысы, Семей қаласы, нөмірі 10-шы жалпы орта білім беретін мектептің 4-ші А сынып оқушысы Хапезов Асхат. Көңілім қалды достан да, дұшпаннан да. Көңілім қалды достан да, дұшпаннан да. Алдамаған кім қалды тірі жанда? Алыс жақын қазақтың бәрін көрдім, жалғыз жарым болмаса анда-санда. Пайда үшін біреу жолдас бүгін таңда. Ол тұрмас бастан жыға қисайғанда. Мына менің қай жерім аяулы деп, бірге тұрып қалады кім майданда? Ендігі жұрттың сөзі ұрлық қарлық. Саналы жан көрмедім сөзі ұғарлық. Осы күнде осы елде де неме жоқ. Мейір қанып, мәз болып қуанарлық. Байлар да мал қызығын біле алмай жүр. Жаз жіберіп, күз атын міне алмай жүр. Саудагер тыныштық сауда қыла алмай жүр. Қолдан беріп, қор болып ала алмай жүр. Ел аулақта күш айтқан, топта танған, арсыз жұрттан көңілі тына алмай жүр. Естілер деп ісіне қуанбай жүр. Ел азды деп надандар да мұңаймай жүр. Аш бақа, ала жылан, күпілдектер кісі екен деп үлкеннен ұялмай жүр. Жасы кіші үлкеннен ұялмай жүр. Сұрамсақтар нәпсісін тия алмай жүр. Сәлем борыш, сөз қулық болғаннан соң, қандай жан сырттан сөз боп сыналмай жүр?